негизи кичкентай кезинде мен катты төлөсөтүн. 4-5 класска дейин жакшы төлөстүм. Биринчи 4-класка дейин биринчи атаман болдум десе де болот. Одан кийин? Одан кийин көрүш алууга бардык ба? Көрүш алууга мен биринчи атаман боло алмай калдым. Мындай ялчап калдым ба? Бирок төбөлөшкөндө ба жеңилип калган жокпу эч кайсынан. Но биринчи атаман боло алмадым. Көрүш алууга барган соң алар кичине көп болдум ба, билмейм, бирок сол жагынан. Ишке жан дүйнөм не алатын. Спортка бар, тренировка истейм. Жумушум болсо да спорт, желаниям спорт деп туратын. Күчүк болуп жүрсөм де тренировканын убактын калдырмайтын. Тек тренировка жасайтын. Жумуш бүтөт, күчүк болуп бүтөт, тренировка барам. Балдар айтатын. Эй, не кыласың осунун өзү тренировка болгон аң ауыр жумуш кой деп. Жок, мен тренировканы жан дүйнөм жакшы көрөтүн. Ишинде бирдеңке түртүп турат. Сенен бирдеңке чыгат, сенен бирдеңке чыгат деп. Сол жан дүйнөмдөгү алып чыкты го, ошо ушул убакка дейин, ошол жерге дейин. Кудай кааласа бираз бийикти багындырамыз деген ойдомуз. Ишиндеги жан дүйнөм ал айтып туруп биразга барасың, биразга чабасың деп. Өмүрлүк сан былай катты бир санып калган эчтеңем жок. Жүрөгүмдө иман болсо экен дейм, адал болсам, адал болсо экен дейм. И жана де менин уруксатымсыз мен жайлы эч ким эчтеңе чечпесе экен дейм. Мен жайлы сурак бар, значит мен чечүү керекмин деген сыяктуу менин катысым болуу керек. Солай негизи өмүрлүк сан. Негизи андай тартибим катты адаммын го, былай характерине катты негизи былай көнө салуу деген ондай нерсе жок да. Меники онуку дурус эмеспи, значит айтам, чет жагасын болсун айтам, өзүмдүн оюмду айтам, то есть кай жерде болсо да өз оюмду айткым келет. Менин карсыластарыма былай тупо чыга салмайм, өзүм немен төлөсөм деп. Жок, улай эмес, бизде тренер менен акылдаса келе, он карсыласты менин карсыласымды бойго бир ай алдын, бир жарым айын берсе, мен сол бир жарым ай алдын касым спорт залда жүргөн балдарды туура сонун стойкасына, туура сонун кыймылдарын жасаткызам и мен туура сонун солай төбөлөсөм. И аллага шүкүр, бойдо соларым өтүп жатыр. Карсыласым калай төбөлөшөт, мен как будто бир мурун төбөлөшүп жүргөн бала сыяктуумун он менчи. Өйткени мен аны тренировкада дайындагам. Ол нанстит, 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 примерно ол 50-60% келет дайындагандарым. Аке шешем мен бирінші тұтқан, ең бірінші тұтқан кезде қатты қуанды. Бірақ олар кісілер ойламады мен былай жетістікке жетеді, чемпион болады деп. Бірақ ел жұртқа мақтаныш болдым, әке шешеме мақтаныш болдым, кішкене менің балам осындай чемпион деп. Мен соған қуандым негізі. Әке шешем қуанышты болғым келеді былайша айтқанда. Әке шешеме мақтаныш болғым келеді, бауырларым мақтаныш болғым келеді. Әке шешеме жерге қаратқым келмейді, то есть мынау сенің балаң мындай екен, мынандай екен емес. Жақсы жағынан сенің балаң чемпион болыпты, жақсы адам болып жатыр, молодец деп сондай әке шешеме жақсы атақ бергім келеді құдай қаласа. Құрметті ханымдар мен мырзалар, ал енді октагонның қызыл бұрышындағы жауынгерді таныстырып өтейін. Мен бір жаста дайындықсыз шығып кете салдым. Сол кезде өзімнің жан дүнием арым дейді ғой, бір жан дүнием арым біртүрлі болып қалды, қиян біртүрлі болып қалды. Неге шықтың, сен білдің ғой осындай болатынын деген сияқты өзіме өзім көп сұрақ қойылды. Шығуым керек еді. И сол маған қатты сабақ болды. Дайындығым нашар ма, дұрыс дайындала алмадым ба, травмам былайша жарысқа шықпаймын. Былай десін, былай десін, ол ақша ол жерде қызықтырмайды. Основной менің дайындығым, өзімнің настройым. Былайша айтқанда ақша үшін болғанда бірінші очередь мен басында тегін төбелесіп қой ақша табамын деген ондай ой болған жоқ негізі. Просто мен бұл ережесіз жекпе жекке келген себебім әскерден кейін келдім. Ержан деген ағам болатын, марқұм. Ол кісі қазір марқұм болып кетті. Сол кісі бір көрш деп кетті. Көк туды желбіреткісі келетін ол кісі ше. Ол кісінің арманы болатын, мен желбірете алмадым ба, сен желбіретші деп. Сол кісі ережесіз жекпе жекке келген. Негізі әр жерде жақсылап еңбек етсең ақша түседі екен ғой. Өзі келіп табады екен ғой сен ақша. Ақшаға емес, сен жұмыс істей берсең, еңбектене берсең, атаққа жұмыс істесең атақ кейін саған жұмыс істейді екен ғой. Сол рас екен. ауылда жүрген жігіттерге айтарым көп негізі.
жігіттер ол ойламаңдар, ол чемпион болу болмаса ондай адамдар бөлек болады деп. Жоқ, ондай адам бөлек болмайды. Ол кәдімгі сен қасыңда жүрген адам болуы мүмкін. Мұш сен болуы мүмкін. Просто мақсат қою керек, соған қарап тоқтамай жүре беру керек қой. Жылдамдық, жылдам тез деген ол тез жүріп кету емес, асықпай бір қалыппен тоқтаусыз ғой. Сол тоқтаусыз жүріп отсаңыздар, сіздер армандаған, сіздер армандап жүрген адамдар сол кісілердің қасында бір қарасаңыздар, өзіңіз байқамай қаласыз сол кісілердің қасында отқандарыңызды, сол кісілермен дастархандас болғандарыңызды өзіңіз байқамай қаласыздар. Сол үшін тоқтаусыз жұмыс істей беріңіздер, мақсатқа қарай, арманға қарай жұмыс істей беріңіздер. Мен балалық шағымда ауылдан көп шықпадым негізі. Осы 17 жасыма дейін ауылдан көп шықпағам. Ауылда даже техникаға да көп араласпаған баламын ғой. Трактор, машина ондай жөндеуге вообщем жоқпын. Үйдегілер қой береді, мал береді, соны бағып 11-ші класқа дейін жүрдім, 16-17 жасыма дейін. Кішкентай кезімде арманым болатын, спортсмен болсам екен деген сияқты, чемпион болсам екен деген. Кішкентай кезімде арманым ол. Қалаға кетуге асық болдым қалаға, мектеп бітіргенше. Сөйтіп мектеп бітірдім, сонымен үйдегілерге жалынып жүріп сұрап кеттім қалаға. Жұмыс істеймін, айлығымнан ақша жіберейін, ақша жіберіп тұрамын, айлығым бәрін беріп тұрамын деп. Сөйтіп жалынып жүріп кеттім үйден. Келдім, бір айдан соң бір ай жұмыс істедім, грузчик болып. Пивада грузчик болдым. Сөйтіп ол жерде істеп жүрдім, дағын ағаларыма, әпкелеріме қоймадым жаңағыдай. Күреске қатысайшы, күреске қатысайшы деп. Сөйтіп күреске қатыстым, содан 5 жыл жүріппін ғой күресте. 3-ші раундтың 2-ші минута мен 10-ші секундында қылқындыру әдісімен жеңіске жеткен Бақдос Олжабай Қазақ арыстаны. Негізі өзім жан дүнием былай дейді. Алашбайды Аллаға шүкір ұттым. Енді шетелдік ареналарда, мировой ареналарда өзімнің өнерімді паш еткім келеді. Мен көрсеткім келеді. Мен бұнымен ғана шектеліп қалмай, Алашбайдың уровенін бұдан да жоғары деңгейде көрсеткім келетіні. Қазір де Артем Резниковтер, Алашбайдың түлектері ғой, Асылжан Бақытжанұлы, Арман Оспан, Ашинг, барлығы сол түлектері. Мен де Құдай қаласа одан да үлкен жетістікке жеткім келеді. Алашбайдың түлектері қандай үлкен биікке жете алатынын көрсеткім келеді Құдай қаласа. ACA болсын, UFC болсын, мен Құдай қаласа Алла денсаулық берсе, бақыт берсе, жүрекке иман берсе, мен бұдан да үлкен жетістіктерге бағындырамын деп ойлаймын. Адамның істеген адам істейді, мен үшін олар қатты бір қиын деп айта алмаймын оларды. Ну, қиын болатын шығар, бірақ мен үшін орын алмайтын нәрсе деп айта алмаймын. Себебі UFC-дің бойысында, ACA-дің бойысында оны адамдар ұтып жатыр. Сол үшін маған ол қатты бір ойбай дейтін нәрсе емес. Құдай қаласа оны да Алла тағала денсаулық берсе, жаңағы бақ берсе, жүрекке иман берсе жетеміз оған. Ассалаумағалейкум қазақ елі, ассалаумағалейкум Ақтөбе. Рахмет, рахмет қолдауларыңызға, Алла разы болсын. Бұл жеңісім сіздерге. Барлығы пақы бой көреді, бойда шешіледі ғой бәрі. Жеңіс маған бұйырып тұрса, Алла тағала маған жеңіс бұйырып тұрса, оны болмайтын жерден шатастырып, маған жеңіс те берер жері мүмкін да. Сол үшін мен Аллаға сенемін, Алланың қолында жеңіс те жеңіліс те. Сіздер менің жайқалып өсіме көмектесіп отырған ағаларым, тамырларым боласыздар. Бұл кісілердің көбінде білмей жатады. Негізі біз өзіміз чемпион болмаймыз. Осындай ағалардың, достардың, спортивтік партнерлердің арқасында чемпион боламыз. Рахмет, Құдай қаласа бірге бағындарыңыз биік белестерді. Рахмет, Алла разы болсын. Данияр аға алғаш танысқанда біз бұнымен официально таныспағанбыз. Мен ол кісіні сырттай білетінмін. Алашбайдыға қатыспай тұрып 2020-да ғой. Ойлайтынмын, мен де Алашбайдыға шықсам екен ғой, мен де Алашбайдың бейсі болсам екен ғой деп ойлайтынмын басында. Армандайтынбыз, то есть басқалар секілді мен де армандайтынмын, Алашбайдың бейсі болсам екен ғой деп. Аллаға шүкір, одан кейін қазіргі таңда Данияр ағамен жақсы қарым қатынастамыз. Ол кісімен ақылдасып, бой туралы ақылдасып, сөйлесіп тұрамыз. Ол кісіге рахмет көп деп, сол кісінің арқасында қазір көтеріліп жатқанымыз, осындай үлкен достижение істеп жатқанымыз, армандарымыз орындалып жатқаны сол кісінің арқасы деп ойлаймын қазір. Ол кісілер себепші, Алланың қалауы ғой, сол кісілер себепші болып жатыр қазіргі таңда. Рахмет ол кісілерге. Әдет Нұрматовпен жекпе-жегім өте қиын болды профессиональный бойда. Себебі мен ол жерде зато бар күшімді салып тастадым, и жан денемдегі күш бар дейді ғой, сол жан денемдегі күштің бәрін салып тастадым ол жерде ше. И бой біткен соң мен аяқта тұра алмадым, прям аяғым дірілдеп былай өзімді өзіме келе алмай біраз жатып қалдым, мен тұрып отырып қалдым. Бүкіл энергиямды, барлық эмоциямды салдым сол жерге. Ол полный күшім, өйткені оның
алдына бойдың алдына Данияр аға былай деді. Егер осы екі байыстың кім ұтады, бұл ұтқандар UFC-дің топ 5-те болады деді ше. Мен өзімде жан дүнием сондай болатын. Осы екеумізден қайсымыз ұтамыз, сол ұзаққа шабады, ұзаққа барады деп ойладым да. Кейін Данияр айтқан, Данияр аға айтқан сөздер өзіме бір не болды ма, бір дух болды ма. Барымды салдым ана жерде прям ше. Сол топ 5-тегі, UFC-де топ 5-тегі мүмкін мен шығармын деп ше. Мен болатын шығармын, может осынай өтсем мен болатын шығармын. Мен ойлаймын, сол жерде кім жеңіледі, мен ойымша сол жерде мен жеңілсем, өйткені ол жерде мен сынатын шығармын деп ойлаймын, сынып қалатын белім деп. Сол үшін ол жерде сынып қалмайын деп қатты дайындалдым и барымды салдым ғой бойға. Іштеңе өзіме сақтап, запас ондай іштеңе сақтап қалған жоқпын. Бұрында гран-приге шыққан кезде запас алып қойып ішем, бұл жолы бұл пойыз шыққан кезде мен барымды салдым деп. Душадағы барлық күшімді салып жібердім. Одан кейінгі ойым Аллаға шүкір адекватан жақсы адеко дейміз, жақсы опыт алдым ма, одан кейінгі бойларым ондай қатты қиын болған жоқ. Кейбіреулер айтады ғой, үлкен кісілер мысалы кішкене жағдайы бар кісілер, ой анау мүшек қой, анау мынандай ғой, төбелесе алмайды ғой деп. Егер сондай мықты екенсіз, сондай ақылды екенсіз, өзіңіз шықпайтын болсаңыз, сондай шығып жүрген жігіттерге неге көмектеспедім деген сияқты ше. Көмектеспедіңіз бе болмаса сол кісілерге, қолыңыздан келгенше тым болмаса маған інім тамақ іш деп, бір тамақ теңі, тамаққа беретін шай ішетін теңгесін бермеңіз ғой деймін деп айтқым келеді кейбір кісілерге ше. Өйтіп жамандайтын кісілерге тура солай айтқым келеді, қолыңыздан келгенше бір көмектеспедіңіз бе сол кісіге. Тым болмаса ол түнепкадан жаяу қайтып, жаяу келіп жүрген кезде, түнепкадан кейін ролтинге жеп жүрген кезде бір көмектестің бе сөйтіп айтатында сен сонда айтуға лайықсың ба дегім келеді ше. Көп жігіттер айтады, ой ана мүшек үйтіп дайындалмады, бүйтіп дайындалмады дейді да. Сондай қолынан келсе өзің шығып, болмаса қолынан келгенше көмектеспедің ба, соның жеңуіне көмектеспедің ба, бір үлесіңді қоспадың ба дегім келеді. Ойлаймын, себебі оны көргенде дұрыс, ондай адамдардың болғанда дұрыс. Себебі барлығы жақсы адамды көтер, жаман адам қайдан білесің дейді ғой, жаман адамды. Сол үшін ондай адамдарды болған дұрыс. Ол кісілердің жаман негативті сөздері сені алға жетелеу керек. Өзіңді солай тәрбиелеу керексің да. Сондай тәрбиелеу керексің, чтобы сен оларға доказать ететіндей, ертең қазір айтқан сөзіне кейін өкініп қалатындай сондай бір күш беру керек та. И маған сондай күш береді. Чемпион болу ол Аллах тағала нәсіп етсе ол дүк емес. Менің ойымша Аллах тағала саған нәсіп етсе, саған бақ берсе ол дүк емес. Қарсыласың қандай мықты болса да саған бұйырып тұрса сол чемпион болу ол қиын емес деп ойлаймын. Главное адам болып қалу, қарапайым пейілдіктен айырылып қалмау керек, маңыздысы осы. Қазақстан жеңіске жетті.